Жыл басынан бері Алматы облысында 919 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 169 адам қаза тапқан. 1311 адам ауыр жарақат алған екен. Бүгіннің өзінде тәртіп сақшыларының жүргізген арнайы рейді барысында Алматы-Көкпек тас жолында 3 адам жол апатынан жан тәсілім етті. Толығырақ жол патрульдік полициясының формасын киіп, солармен бірге рейдке шыққан тілшіміз Әлібек Шынтемір жалғастырады. Қымбатты көрермен, міне біз бүгін Алматы облыстық полиция департаментінің патрульдік полиция қызметкерлерімен арнайы рейд жұмыстарына шығамыз. Ондағы басты мақсат жол тәртібінің сақталуын қадағалап, жол көлік оқиғаларының алдын алу. Сол үшін де міне арнайы форма киіп, батальонмен барлау жұмыстарына шығамыз. Жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында республикалық маңызы бар Алматы-Көкпек-Құлжа тас жолының тәртібін түзетуге кірістік. Қалаға кіреберіс бағытта кептеліс, оның басым көбі жол жиегінен келіп қосылған көліктердің есебінен дейді қызметкерлер. Шелек-Қарбас тас жолының бойында рейдтік шаралар өткізілді. Рейдтік шаралар барысында анықталған құқық бұзушылықтар, жаяу жүргіншілер белгіленбеген орнынан өту, жылдамдықты асыру, арақашықтықты сақтамау. Жол патрульдік полиция қызметкерлерінің сөзінше жол апатының басым көбі қарама-қарсы бағытқа жоғары жылдамдықпен шығып кетуінен болады дейді. Міне дәл қазір сондай жол ережесінің сақталмауынан қайғылы жағдай орын алды дейді. Жедел шақыртуға келген жол полициясының айтуынша, бұл жол апатынан 2 адам ауыр жарақат алып, 1 адам қаза болыпты. Бейне тіркегіште көліктердің бұрылыста соқтығысқаны анық көрініп тұр. Жергілікті тұрғындар бұл маңда көлік қатты жылдамдықпен жүреді деп отыр. Мына жерден өте қауіпті өтуге. Жасыл жанып тұрса да біз өте алмаймыз. Машиналар, мына автомобильдер өтіп кетеді. Қарамайды. Жол қауіпсіздігін сақтау мақсатында рейд жұмыстарын жиі өткіземіз деген облыстық жол патрульдік батальонының басшысы жүргізушілер сақ болса дейді. Жолды мен күнде пашып өтіп, көріп отырмын қанша жолын тәртіп бұзып жатқандар. Өте өңке жастар істеп жатқан ғой. Жол бермейді. Байқаңдаршы, сендер жалғыз емес мына жолдарда. Басқа адамға кінәлі жоқ адам өліп жатыр. Сол үшін, балалар үшін, ата-ана үшін байқаңдар. Жыл басынан бері Алматы облысының патрульдік полиция батальонының қызмет атқаратын аумағында 345 жол көлік оқиғасы тіркелді. Оның 95 адам қаза тауып, 525 адам әртүрлі дене жарақатын алды. Жыл басынан бері 80 мыңға жуық әкімшілік хаттама толтырылды. Оның ішінде 200 адам жүргізуші мас күйінде ұсталды. Аталған рейд жұмыстары барысында 20 адамға хаттама толтырылып, жолды рұқсатсыз кескен 10 шақты жолаушы ескерту алды. Әлібек Шынтемір, Жақсылық Тілепберген, Алматы арнасы.